Атырау облысында шенеуіні кәсіп ашпақ боп келгенге дәретханаға жол сілтеген. Құлсары әкімі Шәкір Кейкиннің осындай дөрекіліктерінен мезі болған жұрт шу көтеріп жатыр. Олардың айтуларынша атқамінер басқа жер беремде бұлардың өтімді аудандардағы учаскелерін тартып алыпты. Ал абайсызда әкімнің қайнатасының үйінің маңында дүкенің іргетасын құйған кәсіпкер қорыққаннан кейін оны бұзып тастаған. Құлсарылық бірнеше кәсіпкер әкіммен арадағы бітіспес даудан әбден мезі болған. Айтуларынша қала әкімі Шәкір Кейкин билігін пайдаланып ойына келген істеуде. Үңкәр Шынашева кәсібін ашу үшін жер телімін алғанына 10 жылдан асса да әлі күнге дейін түк тындырмапты. Өйткені учаскесі әкімнің қайнатасының үйінің маңында. Қазір осы таңда осы жер бос тұр міне, маған бермейді бұл жерді. Документ бәрі қолымда. Сонда заң қайда? Сонда ағайын тума бәрін жинап отырамыз ба, атасы не деп қорқамыз ба сонда әкімнен? Қалай мен түсінбеймін. Адамның жері былай асфальт шығып, былай асфальтпен былай кету керек деп тұр ғой обезнойға жолын. Мен мына жақтан шығарамын баратынымды, сенікі мына кедергі береді, сол үшін салғызбаймын деп анық айтты. Дүкен ашып, дүрілдеймін деген Алмагүл Сейсенованың да жағдайы осы. Оған сенсек, орталық көшеден алған жер телімін қала әкімі өзге аумақтан беремін деп қайтып алыпты. Бірақ арада 8 жыл өткенімен ол да құжаттарын құшақтап әлі жүр. Жайсанбаевтың кезінде алғанмын. Сол жерде енді бертікеде осы Шәкір Кекин деген мырза қайтып алып алды менен. Алған себебі басқа жерден жер берем. Арызымды жазам, бірақ маған отказ келеді постоянно. А өзі беруін берем деп алды менен. Алдап мені жазғызып алды. Бума-бума жарамсыз қағаз жинаған тұрғындар Құлсарда жетіп артылады. Соттасқанмен де пайда жоқ. Ашу ұзаға болыққан кәсіпкерлер өздерін қабылдаудан қашып жүрген әкімге тілшілермен бірге кіріп айқайдың астын алды. Мен қолыма ұстап тұрғанда сіз шошаңдата берме, қарындастарыңыз ғой. Шошаңдата берме, мына мен куәлікке барып түсіріп тастаңыз дедіңіз ғой документті. Қайсысына? Сіз өйтіп сіз аяғыңыз келіншекпін ішінде балам ба? Ондай кім қарындасым жала жаппа бостан босқа. Шенеунік мұның бәрі өзіне дейінгі басшылардың былығы екенін айтып ақталмақ болды. Жұмыстан ұсыныс беремін деп айтайын, бірақ мәселені шешіп беремін деп мен түбегейлі айта алмаймын. Себебі оған деген шығатын кәсіпкерліктің мақсаттағы жерлердің барлығына өзінің келісім алатын бөлімдері бар. Кәсіпкер атана алмай жүргендер облыс әкімі Нұрлан Ноғаевтың атына арыз жолдапты. Одан нәтиже болмаса, Астанаға жолға шыққалы отыр. Жанар Низамуддинова, Манас Шарипов, КТК, Атырау облысынан.